сәлеметсіздер бе? Мені аты Лана. Мен Қордай ауданында, Масынша ауылында тұрам. Мен бұнғанмын. Мен номер 13 орта мектебінде оқиым. Біздің отанымыз Республика Қазақстан. Мен өзімнің отанымды өте жақсы көремін. Құрметті қазақстандықтар, менің аты Рашида. Мен Нұған, мен Қордайда. Менің аты Шайда. Мен Масынша ауылында тұрамын. Менің отбасым қазақша сөйлейді. Ассалаумағалейкум, құрметті отандастар. Менің Малкин Эдик, Қордай ауданынан. Осы Қордай ауданында көп жыл болды тұрғанымызға. Өзімнің ұлтым білген, Сортөбе ауылда мектепте қазақ тілді тіл және әдебиетін мұғалімнің. Қазір бір жыл болды, құқықтан директордың орынбасарымын. Қазақстанда туғаныма мен болды. Сіздер отандастар, менің аты жөнім Сулейман Нұрсұлтан, ұлтым дүнген. Қордай ауданының Масынша ауылының тумасымын. Пікір жоқ, кендік кескен жерім де сол ауыл. Мен қазақ мектеп бітіргенмін және қазақ тілін жетік білемін. Мен барлық ұлттары және ұлыстарды бірлікке шақырамын. Халықтардың бірлігі отанымыздың өркендеуінің бірден бір кепілі. Ассалаумағалейкум, мен Ихаров Расул Бекирұлы, Сортөбе ауылда тұрамын. Мен қазақша білем, мен колледж бітірдім, қазақша колледж бітірдім, үш жыл оқыдым. Саламатсыздар ма, Қазақстанның тұрғандары. Мен Маляншы Рамазан, мен Сортөбеде тұрам, Таразда үш жыл оқыдым, сол жерде бітірдім, қазір Сортөбеде жұмыс істеп жатырмын. Ассаламу алейкум, құрметті отандастықтар. Менің атым Шамиль, ұлтым дүнген. Ұлтым дүнген болғаны мен, затым қазақ. Мен осы Жамбыл облысы, Қордай ауданы, Сортөбе ауылының тұрғынымын. Балам дейтін жұртым болмаса, жұртым дейтін бала қайдан болсын деп айтқан ата-бабамыз. Құрметті отандастықтар, сіздерді еліміздің тыныштыққа шақырамын. Еліміздің тыныштыққа бәріміз ат салысайық. Рахмет.